Бүгінгі күннің басты талабы жемқорлықсыз әділ қоғам құру. Осында Иран мен колледждің жанынан құрылған Жарқыра театрының адалдықтың жолымен деп аталатын тұңғыш қойылымы сахналанды. Қоғамдық қордың тікелей қолдауымен құрылған театрға небәрі 2 апта уақыт болған. Десе де мәдени ұжым репертуарында 3 авторлық қойылым бар. Жастардың көкейіндегі өзекті мәселелердің бірі жемқорлықпен күрес. Коррупция белең алған бұл қоғамда парақорлықтың тамырына балта шабу ел алдындағы борышымыз, дейді жарқыралықтар. Солардың бірі театр жетекшісі режиссер Бекзат Қыдырғожа. Адалдық жолымен атты көрініс қойғалы жатырмыз. Ол көріністің басты мақсаты коррупцияға қарсы, яғни пара беру, пара алу жағынан сол мәселені осы театр арқылы шешкіміз керек. Және де үлкен буынға осыны жаңағыдай театр арқылы осы мәселені шешуді театр арқылы жеткізгіміз керек. Осы театрлық көріністі өзім басынан аяғына дейін өзім жаздым. Апайлармен бірге қосылып, өзіміз бір-бірлерімізге идея тастау арқылы үлкен бір театр пазлдар арқылы театрды құрастырдық. Және де қазіргі таңда барлығын өзім бірінші курстардан жинақтадым. Өйткені біздер кеткеннен кейін біздің артымызда қалатын, өздерінің белсенді болуға тырысатын бірінші курстарды жинадым. Қазіргі таңда театр құрамында 10-нан аса студент жинақталған. Ерекшелігі кәсіби мамандар емес, әр сала мамандықтары бойынша білім алып жатқан студенттер. Жастардың шараны өткізудегі басты мотиві колледж қабырғасындағы студенттерді адалдықтың ақ жолына бастау. Іргесі берік, әлеуеті мықты, экономикасы дамыған мемлекеттердің алдыңғы сабынан көру. Енді қоғамдағы бір келеңсіз құбылыс қазіргі белең алып тұрған бұл сыбайлас жемқорлық. Сол осы тақырыпқа біздің қоғамның барлық өкілдері атсалысып жатыр. Соны жою жөнінде, соны қоғамда болмау жөнінде, тазалау жөнінде. Осыған колледждің студенттері өздері сабақтан бос уақытында және өздерінің ынталары менен осындай бір қойылым дайындады. Мұнан студенттердің алған сабағы үлкен деп есептеймін. Яғни жемқорлықтың жолы қысқа, ол әр уақытта да халыққа зиян, қайғы, мұң, елге жақсылық әкелмейді. Сондықтан шыншыл болуға, адал болуға, адал білім алып, адал қызмет істеп, адал адамдармен қарым-қатынаста болу керектігін үйрететін үлкен сабақ. Студенттердің бұндай ізгі бастамасы көңілге қуаныш ұялатады. Атқарылған мәдени шараның көпшілікке берері мол. Жастардың талабы жемқорлықсыз әділ мемлекетті қалыптастырып, мақсатқа адалдықтың жолымен жету. Нұрайым Махонова, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.